Бүгінгі сабақтың тақырыбы Қазақстанның климаттық жағдайлары мен температуралық режимі. Яғни Қазақстанның температурасы қандай және оның режиміне кеп тоқталатын боламыз. Бұл жерде қараңыздар, бүгінгі сабақта климат қалыптастырушы факторлардың арақатынасы және еліміздің және оны жекеленген аудандарының климаттық жағдайларына тоқталатын боламыз. Сонымен қатар қысқаша түсіндірме барысында Қазақстанның климаттық жағдайлары мен температуралық режимі елдің кең байтақ аумағы мен географиялық ерекшеліктеріне байланысты. Айқын континентті сипатқа ие. Елдің солтүстігі мен оңтүстігі арасындағы температура айырмашылығы өте үлкен. Мысалы, бұл Қазақстан климатының басты ерекшелігі болып саналады. Қыста республиканың солтүстігінде, мысалы, ауа температурасы кейде минус 40-қа дейін болады. Мысалы, бізде солтүстік жақта Астананы, Атбасар деп айтамыз, мысалы, нелер солтүстіктің жағалауында. Сояқтың температурасы өте минусқа дейін барады. Ал оңтүстігінде минус 10-ға дейін шамасында болады, ал жаз мезгілі плюс 40 градусқа дейін ыстық болады. Солтүстікте плюс 25 шамасында жылы ауа райы болып тұрады. Қазақстанның мұндай айқын маусымдық айырмашылықтарда Қазақстанның мұхиттардан алыс құрлықтың ортасында орналасуымен және жер бедерінің әртүрлі түсіндірулері, сонымен қатар күн радиациясының мол түсуі жазда ауа температурасын қатты арттыратыны содан. Ал қыс мезгілінде Сібірден келетін суық ауа массалары температураның күрт төмендеуіне себеп болады. Осылайша Қазақстанның температуралық режимі жыл мезгілдері бойынша айқын бөлініп, континенттік климаттың барлық белгілерін көрсетеді. Біздің Қазақстан, яғни Қоңыржай белдеуде орналасқан. Қоңыржай белдеу дегеніміз ол мезгіл-мезгілімен өзі ауыспалы болып отырады. Бүгінгі сабақтың біз сұрақ арқылы бастайтын болсақ, Қазақстанның солтүстігі мен оңтүстігінің арасындағы температура айырмашылығы қандай ерекшелікке ие деген сұрақ. Яғни бізде солтүстікте қыс өте суық, бәрімізге белгілі. Солтүстік жақ Астана, Көкшетау жақта минус 40 градусқа дейін барады, төмендейді. Ал оңтүстікте қыс жұмсақтау шамамен плюс 10 градусқа дейін барады бізде. Жазда көрсеткіші оңтүстікте плюс 40 градусқа дейін ыстық болса, солтүстікте 21 градусқа дейін шамасында жылы ауа райы сақталады. Яғни мына Қазақстан картасында солтүстік дегеніміз мына солтүстік жақты айтамыз, Астана жақ. Оңтүстік дегеніміз Шымкент, Қызылорда жақтардың барлығы бізде не болып тұрады? 40 градусқа дейін жазда температурасы көтеріліп тұрады. Сонымен қатар Қазақстан климатының континентті болуына басты себеп не болып табылады деген сұрақ келіп тұр. Осы сұраққа жауап іздейтін болсақ, бізде бұл сұрақта Қазақстан аумағы мұхиттар мен теңіздерден алыс, яғни құрлықтың ортасында орналасқандықтан ауа массаларының ылғалдығы аз және температураның маусымдық айырмашылығы өте үлкен болып. Біздің Қазақстан Евразия материгінің қақ ортасында орналасқан, яғни жүрегі десек те болады. Сол себепті мұхиттан ұзақ уақыт болған екен шұғыл континентті болып келеді Қазақстанның температурасы. Қазақстандағы ауа температурасының маусымдық ауытқуына қандай табиғи факторлар әсер етеді деген сұрақ келіп тұр. Бізде қазір осы сұраққа жауап іздейміз. Яғни температураның маусымдық өзгерістеріне елдің географиялық орны, жер бедері әртүрлі және Сібірден келетін суық ауа массалары, оңтүстіктен жететін жылы ағымдар әсер етеді. Сібірден келетін ауа массалары дегеніміз міне солтүстік жақтан келетіндерді біз суға келеді. Оңтүстік жағымыз бізде ыстыға, бұл экваторлық белдеуге жақын орналасқан бізде. Келесі сұрақ температуралық режимнің Қазақстандағы ауыл шаруашылығына және тұрғындардың өмір сүру салтына әсер етеді ме деген сұрақ келіп тұр. Әрине температура тұрғындарға да, экономикаға да, әлеуметке де әсер етеді. Ол сұрақтың жауабы міне. Қазақстанның қатты континентті температуралық режимі ауыл шаруашылығына маусымдық еңбек түрлерін қалыптастырып, қысқы және жазғы шаруашылық жұмыстарына бөлінеді. Ал тұрғындардың тұрмысында ауа райының күрт өзгерісіне бейімделу мен жылы және салқын киімнің ауысуы сияқты ерекшеліктер байқалады. Ол міне көріп тұрғандарыңыздай мынау құрғақшылық жақ, бізде оңтүстік батыс жақтың барлығы шөлді неге айналып жатыр, ал солтүстік жағымыз өзіміздің жасыл болып тұр. Келесі бізде қорытынды сұрақтар. Осы қорытынды сұрақтарға жауап іздейміз. Қазақстанның климаттық жағдайы континент болуына әсер ететін негізгі географиялық факторды табамыз. Қазақстандағы температуралық режимнің маусымдық ауытқуына қандай табиғи және ауа массалық факторлар әсер етеді. Осы сұрақтарды талдап бүгінгі сабақта